Бірден экранға назар аударайық, уақытымыз жоқ. Есімім Айгерім, Көкшетау қаласынан боламын. Мінезім нәзік, ашық, кейде қырсықтау мінезім болады. Айгерімнің күтпегені соншалықты, тіпті экранға да қараған жоқсың ғой. Шынымен де мен ойладым, басқа адамға келді деп, экранға қарамадым. Яғни, кез келген қатысушыға келуі мүмкін, менен басқа деген сияқты бір сезім болды. Енді ғана таныстықты тоқтаттым, ешкім білбенді, таныстық тоқтайды деп, сондықтан да мен ойладым, бүгін ешкім. Неге, біз білдік қой тоқтайтын. Қуаныштымын, өте. Қуаныштысың ба? Шынымен де? Шынымен, шын жүректен қуаныштым. Жаңа ғана үміткер қабылдауға дайынмын деп өзің айттың. Иә, дайын. Жүрегімді жаулайтын. Жүрегім бос, Жаннұр. Жүрегім бос дейді. Жайға сонда отыр. Бірақ енді эфир бүгін сенің әңгімеңнен басталды. Иә, бірақ та таныстыққа әсер етпейді деп ойлаймын. Дұрыс, таныстыққа әсер етпейді деп біз де сенеміз, бірақ кім келді танысуға деген сұрақ. Мүмкін, екінші мүмкіндік шығар деп келді мекен, бәлкім. Жарнамадан келеміз. Шынымен де Ерасыл Ақерке мәселесінде бүгін Ерасыл жауабын берем деп отыр, бірақ ол сәлден кейін. Әуелі қолымда анықтамалар бекер тұрған жоқ. Айгерімге үміткер келді. Қуаныш бар ғой. Үміткер келді, бірақ кім келді деген сұрақ қой. Айгерім. Барлығын ойында бір адам шығар қазір. Бірақ та мен ол адам келеді деп ойламаймын. Деп ойламайсың. Жаңа үміткер және де келсе таныспаймын. Келсе таныспаймын. Жоқ. Шығып кетіп қалам дейсің ғой. Таныстық жалғаспайды. Шымылдық та ашылмайды дейсің. Иә. Мүлдем. Мүлдем. Дейді, міне енді. Қыз нық сөйлеп отыр, бірақ енді оны үміткер келгенде көреміз, құрметті көрермен, және дәл қазір қарсы алатын уақытымыз келді. Үміткер келсін. Мен мұна жаққа отырам ғой деймін, Айгерім, сенің орныңа үміткерді жақынырақ көру үшін. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Ассалауағалейкум деп бастайық. Есіміңізден бастайық, Айгерім үшін маңызды дүние бол. Есім Қалдыбай болады. Қалдыбай? Қалдыбай. Көш деген шығарсың, Айгерім. Неге күлдің? Ең сүйікті есімдердің бірі дейсің ол Қалдыбай. Ретке қалай? Өте аз есім осындай. Кездесе бермейтін, ерекше әне. Ерекше есім. Ерекше есімді жігіт сені таңдап келіп отыр. Жасыңыз қаншада қалды? Жасым 24-те. 24-те. Күшті. Қай жердің тумасысыз? Ақтаудың тумасы. Ақтау? Сонда руыңыз кіші жүзден, иә? Кіші жүз? Кіші жүзсіз ғой. Кіші жүздің ішінде? Адай. Адай? Иә. Асқымда мұнай, үстімде құдай дейді. Дұрыс-дұрыс. Неге Айгерімге таңдау түсті Қалдыбек? Инстаграмдан көрдім, ұнап қалды. Неге танысып көрмеске деп ойладым. Дұрыс-дұрыс, шешіміңіз дұрыс. Бірақ несімен қызықтырды? Яғни дәл осы Айгерім. Неге мысалы басқа да сұлу ару қыздардың ішінде нақ осы қызға таңдау түсті? Қылықты ма, күлкісі ме ұнады? Қылығы да ұнады, қарапайым қыз. Білмеймін, ұнап қалды? Жүрек сұрамады менен дейсіз ғой. Жүрек ұнауы сол болды. Ғашық болдыңыз ба? Ғашық болдым. Қашан соңғы рет? Бір аптадай болды. Бір аптадай болды ғашық болғаныңызға? Айгерімге? Иә. Айгерімге? Шаш кетті ғой. Мәссаған. Жоқ, мен бұрынғы жаңағы ара қатынастар жайлы сұрап жатырмын. Бұрынғы рет бір жылдай болды. Бір жылдай болды? Бір жылдай болды. Ол қызды шын көңілмен сүйіп едіңіз? Жоқ, әлде тек қана таныстық, түсініксіз бір қарым-қатынас? Таныстық болды, иә. Білмеймін, бәрі түсініксіз болып кетті. Түсініксіз болып кетті. Мен ондайды күтпегенмін. Жауапсыз махаббатқа сенесіз бе? айта алмаймын. Елестетіңіз, сіз бір қызға ғашық болдыңыз, ол сізді жақсы көрмейді. Енді сіз түсінесіз, ол қыздың еріксіз, енді үйлене алмайсыздар, бірге бола алмайсыздар. Осы жауапсыз махаббат бола ма, жоқ, болмайды? Болады, әрине, ондай көп. Және ол жауапсыз махаббаттан арылу үшін не істеу керек? Просто жіберу керек. Ол сені қаламайтын адаммен, сен ертең мәңгілік бола алмайсың. Және өмір сүруді жалғастыру керек. Жалғастыру керек. Басқа да жалғастыру. Керемет. Айгерім мәселесінде енді жауапсыз махаббат па жоқ па білмеймін, бірақ жалпы жіберу керек, өмірді жалғастыру керек деген ұстанымда сен де отырсың, дұрыс қой, е? Иә, сондай ұстанымдамын. Жалпы жаңағы эфирдің басында болған жағдайды түсіндіңіз бе? Белгілі бір сұрақтар туындаған жоқ па, шығайын ба, шықпайын ба, не болып жатыр жалпы деген? Иә, маған Инстаграм парақшасынан жіберіп жатты. Мен өзім түсінбедім шыны керек. Қалай болып кетті, не болып кетті, барайын ба, бармайын ба деген ойлар болды. Бірақ енді жүректің қалауы болғаннан кейін бәріне көз жұмдым, келдім. Кел. Ендеше танысыңыздар, Айгерім, кезек сенде. Иә, Қалдыбай. Жалпы қызғаншақсыз ба? Бағана негізі қалай? Мен осында жүріп, мысалға, мен көз жасымды сүрткені, бағанағы мәселеге байланысты қатты қызғанасыз ба? Және қызғанғанда шекте қоясыз ба? Осы жігіттермен сөйлеспе, анау мынау дегендей. Әрине, махаббат болған соң қызғаныш болады. Олсыз махаббат болмайды деп ойлаймын. Кез келген жерде қызғанасың. Бірақ бәрі орынмен болу керек, өз орынмен. Кейде қызғансаң да білдірмеу керек дейсің ғой. Иә, іште сақтап қалу керек. Бірақ егер шектен шығып баратса, ескерту керек. Түсіндіру керек, ескертіп, артық қимылсыз, артық іс-әрекетсіз, жай сөзбен түсіндіру керек. Егер түсінбесе, білмеймін. Ол сол адамның өзінің сана сезімі сондай шығар. Басқа ештеңе айта алмаймын одан басқа. Иә. Жалпы Алматыда тұрасыз ғой, иә? Қазір иә, Алматыда тұрамын. Ақтау. Ақтау. Ата-анаңызбен тұрасыз ба? Және болашақта ата-анаңмен тұру ойда бар ма? Иә, ата-анаммен тұрамын. Ал үйленгеннен кейін ше? Оны уақыт көрсетеді. Үйдің кенжесі емессіз. Жоқ. Сізден кейін ол бар. Ол бар, иә. Қандай жұмыста жасайсыз? Мамандығыңыз қандай? Жұмыс жеке кәсіп. Алып сату ма? Өндіріс пе? Өндіріс деп айтсам да болады. Өндіріс? Мәссаған, қошемет деп қояйық. Не өндіресіз, құпия болмаса? Ол құпия болып қалсын. Құпия болып қалсын. Қазір құпия болып тұр. Дұрыс-дұрыс енді. Бірақ өндіріспен айналысатын, бірдемені шығарумен айналысатын Қазақстандық өнім дегенге өзілесін қосып жатқан жастар бар екендігін мені қуантады өте қатты. Кәсібіңізге сәттілік тілеймін шын жүректен. Жалпы менің қай қырымды ерекше ұнаттыңыз және де осы бағдарламаға келердің алдында ата-анаңызға айттыңыз ба? Келемін деп олардың ойлары қалай маған? Сіздің талаптарыңызды оқыдым. Бойы ұзын. Қарапайым, өзінің тұрақты жұмысы бар деген. Ондай талапты қоятын қыз, мен ойлаймын, болашақта өзінің отбасын бақытты болған қалайды. Және де кез келген қиыншылықта бірге болады деп ойлаймын, сондай уақытта. Ал жаңағы ата-анаңыз біле ме деген сауал да өте маңызды, өйткені отбасы қарсы болуы мүмкін келгеніңізге. Шынымды айтайын, ата-аналарым білмейді, бірақ олар ешқашан менің қалауымды, менің шешімді ешқашан жоққа шығармаған. Бүгін елестетіп көрек шымылдық ашылды. Айгерім бірден кәдімгідей жылы көңілмен қарсы алды. Бәрі керемет, бірақ сізге анаңыз енді бармайсың деді. Не істейсіз? Олай болады деп ойламаймын. Болсаш. Мен сенімдімін соған. Болсаш. Түсіндірем, бәрін айтам. Өйткені бұл менің болашағым. Және де жарайды, ата-анам ол өз үлесін қосады сонда да, бірақ... Соңғы таңда өзімде дейсің. Тыңдайым бір шетінен, бірақ түсіндіруге тырысам. Барынша. Шымылдықты ашып көресің ба? Иә, ашып көрейік. Ашылсын онда. танимын дейді? Иә, өтірік айтқан келмейді. Аты басқаша, иә? Негіз атым басқа. Төф, біз Қалдыбай дегенге бір қуанып қалып едік. Негіз атым Дидар болады. Жасым 23-те, осы Алматы қаласының тумасымын. Бірақ қалған әңгіменің бәрі шын, шындық. Есіміңіз және жасым. Тек есіммен жасым және туған жерім өтірік болды. Еткені солай бастайын деген шешім болды. Неге? Сіздер бұрыннан танысыздар ма? Бұрыннан емес енді. Жексенбі күні танысқан біз. Қалай дегенде, негізі Дидар Абылайдың досы, біз мен әр жексенбі күні өзімнің құрбыма барамын Талғар деген жерге қонуға. Сол кезде Абылай жаңағы сол қыздың көршісі және де бұрын сыныптас болған, одан кейін видео түсіруге бізді шақырған, бізде бір видеоролик болған рилс. Қызыл раушан деп біліп жатқан. Сонда сізсіз ба? Артқы палаңда тұрып ат? Мен. Ана жерде бір мотоцикл шыққылап? Мен болдым. Сіз бе сол? Ол қалай болды? Мен сенбі күні жұмыстан шықтым, саяхатқа бара жатқам. Сол кезде Абылай есіме түсті, Абылайға звондап көрейінші, мүмкін бірге қайтып қалармыз деп. Үйдіп түстім, Абылайға звондап едім, міне тренировкадан шығып келе жатырмын, саяхатқа бара жатырмын деп. Абылдан да кездесіп бірге қайтайық дедім. Абылай келді, амандасып сөйлестік. Содан кейін Абылай айтты, ертең боссың ба деді. Негізі менде жұмыс болған, ертесі жұмыстар өте көп болған. Бірақ айттым, не істеу керек, айт, мүмкін сен үшін қолымды босататын шығармын, жұмыстар шегере тұратын шығармын. Айтты, ертең съемка бар еді, сен көмегің керек деді. Жарайды дедім, көмегіңді берейін, ертең бір күн болсын, демалыс алайын сен үшін. Иә. Көмектесейін дедім. Жарайды деп келістік. Ертесінде таңғы 9-да біз Абылай екеуміз кездестік Талғардың орталығында. Бәрі жиналды. Таңғы 9-да кездестік, Абылай екеуміз ғана болдық, енді өтірік емес. Абылай эфир түсірді сол кезде. Прямой эфир дейді. Тікелей эфир түсірді. Сол кезде Абылайдың оқырмандары жазды, қасыңызда отырған бала кім деп. Сұрақ көп болды. Сосын Абылай айтты, менің дос балам болады. Мені қолдап келіп отыр. Сосын айтты, инстаграм парақшасын бола ма бізге беріңізші деп. Мен жағы историяда белгілеп кеткем, содан кіріп көрсеңіздер болады деді. Бір жарты сағат өтті ма, бір сағат өткен кейін, мен өзім эфирге бастадым, тікелей эфирді. Сол кезде кетті, сіз неге бір Абылайға бармайсыз, сіз Абылайдың дос екенсіз ғой, бұрыннан дос болсаңыздар, неғып бармайсыздар, Абылай бұрыннан отыр ғой. Сондай сұрақтар кетті. Сосын айттым, мен білмеймін ғой. Ойланбаптым дедім, шынын айтайын. Сол кезде баста да Айгерім деген жақсы қыз бар деді. Танысып көрмейсіз бе деді. Мен шыны керек оған дейін танымағанмын Айгерімді. Мен эфирде көрмейтінмін. Абылайдың эфирлері бар жерлерді, үзінділерін ғана көретін, Абылай көрмейтін. Сосын мен Абылайдан сұрадым, Айгерім деген қыз келе ма бүгін дедім. Айтты, келет деді. Мәссаған, тағдыр дедім. Сол кезде айттым, жарайды, көрейік, оқырмандарға айттым, көрейік. Мен өйткені танымаймын, қазір ештеңе айта алмаймын сендерге. Бірақ бәрі жазды, Айгерім жақсы қыз, танысыңыз, қарапайым қыз, сіз екеуіңіз қатты ұқсайсыздар, жарасасыздар деп. Өте көп болды, ондай хаттар көп келді. Сосын сағат 9-да жиналған адамдар, біз екеуміз, Абылай екеуміз жүрдік, 4 сағат күтіп, біреуге звондаймыз, әне келе жатырмын, міне келе жатырмын, адрес қай жер. Сөйтіп 4 сағат күттік, түскі бір демі, бірақ жиналдық. Сол кезде Абылайдың үміткері келді, Мадина келді. Жұбы келді, Мадина келді. Сөйтіп, мен қарап қойым, вроде артық ешкім жоқ мұнда, Айгерім деген кім сонда деп. Абылайға айтам, Айгерім деген кім, қайда өзі? Осында ол Талғарда келеді қазір деді. Сосын Абылай айтты, барып алып кетейік деді. Құрбысының үйінде болған екен. Сол кезде бірақ көрдім, мен сразу сұрадым, Айгерім деген сіз ба деді. Иә деді. Бәсем мені кіммен қосып жатыр десем, сіз екесіз ғой деді. Түф деп бірден басталып кеп айта аламын бәрі. Айгерімді енді қуаныштысыз ба келгеніңе? Да. Қатты қуаныштым. Инстаграм парақшаға өтірік айтпайым, 4 күндей болды, тыныштық жоқ болып жатыр менде. бәрі жазып жатыр. Барыңызшы, Айгеріммен қатты жарасасыздар. Бірақ үміткері бар деді. Үміткері бар, білмеймін. Осы жерде сұрақ бар. Осы жерде менден сұрақ бар. Сен таныстық қанша күн бұрын тоқтаттың? Таныстықты сол пятница күні, жұма күні, шығуға керек болған кезде. Одан кейін тоқтатпады, Дидарды көргеннен кейін. Сондай болып тұрған сияқты мен ойынша. Дидарды көргеннен кейін емес. Дидарды көргенде жексенбі болды. Ал біз таныстықты шығамыз деп шықпай қалған күні. Қай күні? Не сенбі, не жұма. Солай, 16-да. Жоқ, оны тексеріп көруге болады. Бұрынғы үміткер алысқа кеткен жоқ, ана жерде Лара мен шай ішіп отыр. Сұраймыз, жардамадан кейін алыстамаңыз. Сол кезде, шыға алмай қалған кезде, ол өзі айтқан, мен сен таныстық тоқтатады ма деп қорқып кеттім. Себебі басқа ақпараттар шығып кете ма деп қорқтым. Содан мен сен эфирдің алдында сенмен сөйлескім келді, мүмкін сен басқаша айтып қоясың дегенде. Бірақ та мен тоқтатамын деп айттым. Және де Венера ханым сол кезде шығардың алдында бізден негізі барысын сұрайды. Не болып жатсыңдар? Қалай болып жатсыңдар. Мен Венера ханымға сол кезде айттым, сенбі күні айттым. Венера ханым, мен тоқтатамын, маған Нұрдәулет ұнамайды дегенде. Көңіл бөлмейді дегенде, мене қашқақтайды дегенде. Қандай ақпарат жайлы уайымдайды дейсің? Қандай ақпарат жасырып? Енді қуын баған кім екен Нұрдәулет? Жалпы бота жайлы. Ботаға не болды? Бір-бірінің екеуіне де саған үміткерге батыр. Нұрдәулет, Ларамен танысайын деп отыр. Не істеп жатсыңдар бір-біріне? Ботаны әлі де ұмыта алмай жүргені дейсің ба? Сөйтіп айтты ма? Сөйтіп айтты. Бірақ енді ол Лараның бас одан кейін мен қасымда отырып, ол жерде ботан инстаграм аккаунтын етеді, және де онда мен де айтайын, сен де Мұсамен сөйлескендеріңді, сөйлесіп жүргенді мен де көрдім. Мұса екеміз сөйлеспейміз. Жоқ, жаңағы Мұса екеміздің перепесканымызды көріп қалған Нұрдәулет, ол, рас. Бірақ та ол таныстықтың ең басында болған, және де ол маған прямой эфирға запросы берді, яғни қайырымдылыққа. Бірақ та мен сол қайырымдылыққа кірмедім. Жай ғана сол несі болды, басқа ешқандай не жоқ. Шақкер мырза, Нұрдәулетке сұрақ қойыңшы. Сен көрдің бе, сөйлесіп жүрген шынымен? Мұсамен переписканы көрді, байқап қалдым. Не қарасайым, енді айтып жатырмын ғой, прямой эфирға запрос жіберді. Содан кейін ол сообщенияға тұрып тұрады. Біз білмейтін қанша жігітпен сөйлесесің? Вообще үміткерге деген сыйластық жоқ бар ғой мына жерде. Дидар, сіз қызғанбайсыз ба Мұсадан? Дидар, красавчик жігіт екен, басқа қызға келсе болатын еді. Ешкім сыйламайды, бір-бірлерінің арттарыңды кәдімгідей ашып отырсыңда экран алдында. Жоқ. Жарайды, бетекші қараңыз. Диас қой, Дидар, кешіріңіз. Дидар, енді Айгерім айтып отыр, мен Нұрдәулет деген үміткеріммен таныстығымды сенбі күні тоқтатып тастағам, жексенбі күні сізді кездестіреді, содан кейін жаңағы көрермендер жіберіп жатыр, екеуіңіз бір ортақ тікелей эфирде отырғандарыңыз бар. Бірақ бұның барлығы жексенбіден кейін, яғни жексенбі, дүйсенбі, сейсенбі деген сияқты жалғасып жатыр. Бірақ Айгерім жалпы Дидарды танымайым деп айта алмайсың енді. Екі-үш күн болса да бұлай танысып көріп жүрген жаңағы жігітің. Үміткер болып келетін ойы бар екендігін сездім бе? Негізі Дидар прямой эфирда отырғанда, оған Айгерім деп еді. Біз бір-бірімізге қосылымыз, подписанымыз. Және де сол прямой эфирна кіргенде, мүмкін Айгерімге барарсыз деген мен фанаттарыммен бірге кірді. Және де ол айтты, білмеймін, жақсы қыз, мүмкін барып қалармын. Және де іштей, менде ой болған, өте әдемі, күшті жігіт маған келсе, мен шынымен де танысқым келеді. Дидар, бұл жерде тағы да сенім мәселесі. Нұрдәулет айтады, Мұсамен әлі де сөйлесіп жүр дейді. Біз білмейміз, оны тексеруге болады әрине. Айгерім айтады, бұл кезінде сөйлескен ескі, бірақ сақталып қалған жаңағы хат алмасулар дейді. Сіз кімге сеніп отырсыз бұл? Мен бір сөзбен айтысызым болу ма? Әрине. Мен бүгін танысып отырмын, бұның алдына болған заттар маған қызығымыз. Сынықты қысқадан ұсқа Айгерімге ұнап отқан сияқты жауабыңыз. Бірақ бұл сіздің ынтаңызға ешқандай әсер еткен жоқ. Әсер еткен жоқ. Керемет, Ақанай. Мен ойымша енді Айгерім жамандаудың ешқандай қажет жоқ. Нұрдаулет айсанап жүрген кезде Айгерім келді, норман жігіт алды да кетіп болды. Мысалға өкінетті ешқандай нәрсесі жоқ. Сосын келді да сразу Лараға секіріп кетті. Басым жаңа былай 5-6 рет бұрсам, екі көзі ақ. Телевизорда отыр бізге қарап, эфир үшін келген адамы өзінікін көрсетіп тұр жоқ шерді. Мен де соны айтқым келеді, неге ол қазір солай сөйлеп тұр, бірақ бүгін ғана таныстығын тоқтатып тұрса, неге ол Лараға келді қазір. Деген сияқты сұрақтан барды, бағана хат алмасы деп айтып атыр ғой. Мұсаны көрген кезде неге жыладың, араларында бір перпес көк бет, мен келем деген сияқты, лебі басқа да бір көзге жасалатындай не болды? Болды ма ондай бірдеме? Жоқ, негізі Мұса мені жылатқан жоқ, ешқандай. Қазір қызықтың көкесі болатын негізі бар ғой, есіме енді түсіп отыр. Шынымен де қазір өте қызық болатын сияқты. Таныстық жалғаса ма сырласу кафесінде? Жалғасыншы. Онда сырласу кафесіне барыңыз.